Әлемде жүздеген ұлттар, діндер, тілдер, нәсілдер мен мазһабтар болуы мүмкін. Бірақ адамдардың екі ғана түрі бар. Ар-жданы барлар, ар-жданы жоқтар. Тілі, діні, түсі не болса да ол болсын. Жақсының аты жақсы. Қажы Бектас Уәли. Жаман ру болмайды, жаман адам болады. Жаман ұлт болмайды, жаман адам болады. Жаман ел болмайды, жаман адам болады. Ұлтқа, руға ренжіме, адамға ренжі. Ұлтқа ренжіме, бұзғанына ренжі. Елге ренжіме, жаман адамға ренжі. Қандай адам қадірлі дейсің? Ол сен биікке жетсен де, төмендесен де, қадірлей білетін, байлығында емес, адамдығында бағалайтын, еш уақытта өзгермейтін, қиындықта тастап кетпейтін жан. Әкім Ысқақ. Бірлік бар жерде тірлік бар, ру бар жерде бұру бар. Балпық би. Ұран көтерілсе, ру жиылар, жау келсе, жамағат жиылар. Махмуд Қашқари. Ас бұзылса, тұз түзейді. Бай ұлы бұзылса, беріш түзейді. Танылсан адайынмын, танымасам құдайынмын. Жаныс кетсе, орнына жаппас қонар. Керейден ұл туса, ағашқа күн туады. Шапырашты дегеннің некесі жоқ. Өзі сары келеді, шекесі жоқ. Ет жаманы көмекей, ел жаманы шөмекей. Қара кесек, қап-қара күннен туған, қазбегі би болып бетін жуған. Жаппас жатқан дүниеге міне алмас, көтенінен деппесе тұра алмас. Аққу менен қаз егіз, адай менен таз егіз. Түйеге қатар-қатарына тұз бермеңіз, табанынан қыз алмаңыз, қыз бермеңіз. Қоңырат қойнауы жез, қойнамыз. Балқашы балығымен алуға таныс. Жерінің асты да кен, үсті де кен. Әлемге атай гілі ірі өндіріс. Қазына қоңыраттың. Біздің ауыл сұрасаң қоңыратта, өліп өшіп қайтейін сені мақтап. Бар сырым тұр көзімде, сенбейсің бе, саған деген бәрібір көңіл аппақ. Жан сусарым, жарығым, маңдайлы әнім, сен деп жидым өзімнің бал қаймағым. 30 тістен шыққан сөз 30 ру елге кетер. Оймақ ауыздан шыққан сөз 30 руға тарайды. Адасқан қаздай, руым аздай. Атадан жалғыз болсаң да, рудан жалғыз болма. Бұру шықса, ру шығады. Ұйғыр бар жерде ұйым бар жерді ұлықтар. Құстының жақсысы
қаз болар, жігіттің жақсысы таз болар. Көмекей майлы келер, шөмекей балайлы келер. Астың мықтысы қуырдақ, елдің мықтысы шуылдақ. Жосан азбай, жер азбас, шөмекей азбай, ел азбас. Жеті атасын білмеген жетімдіктің белгісі. Жеті атасын білген ұл жеті жұрттың қамын жер, өзін ғана білген ұл құлағы мен жағын жер. Қанлы бар жерде хан сайламайды.